Балта, сәлем достар. Бүгін бізде СУ-да көптен күткен жолдас кездесу болып жатыр. В целом қалай жатқанын өздеріңіз көре аласыздар. Қазір Мах ханым сұхбат алайық, давайте. Мах ханым, қалай болып жатыр? Саламатсыздар ма? Өте күшті болып жатыр. Бірақ пока что білмеймін. Прям ми ашу болып жатыр. Елжас мырза, че там жүргізуші болған қалай екен? Жақсы, енді бастап жатырық, бұйыртса. Сценарий дайын емес, импровизмен көреміз. Кештің жақсы өтуі сіздердің мойындарыңызда. Бірақ өте жауапкершіл адамбыз. 2 апта берілген нәрсені қазір жасап шықтық. Сценарий қолымызға қазір жетті, короче. Қай клубтан келген хат қарап тұрсыз? UIB ғой, UIB. Неге? UIB-дікілер өз жүзі нұрлы болады ғой, деп андай. Ол кісілер андай не десе, сайыс десе сөйтіп тұратын кісілер болған. Ол туралы UIB-дің халі қалай ойлайды екен, давайте. Не туралы? UIB өте жүзі нұрлы адамдар дейді да. Иә? Бақтымын, көріктімін, дарамын, кредит көп, тез арада жабамын. Бізде жолдас кездесуде өте қатты стресс болып жатқан кезде біздің дебаттар шай ішіп отыр екен. Ау, не деймін? Макс чай ішіп отырмыз. 0,5 алып алдық. Төртеуміз бөліп ішіп отырмыз енді. Сондай бич болып кетті. Алып тастаймыз, иә? Алып тастаймыз, иә? Не үшін, Нұрахан, не үшін шай ішіп жүрсіздер? Біз шай ішіп жатқан жоқпыз, маңызды квиздің жұмыстарын бітіріп жатырмық. Ғаділ мырза, сіз неге өзінше болып отырсыз? Сол. Бақтымын, көріктімін, дарамын, кредит көп. Сәлеметсіз бе? Қандай клубтан келіп жүрсіңіздер? Жастар ИПК. Вау, қалай екен СУ? Күшті, әдемі, ұнап жатыр бәрі. Иә. Сіз алдында аукционда жүргізген адам емессіз ба, иә? Дәл өзі. Үйретіңізші өзге депші. Ну, үйрету дымы жоқ, тек қана волнаға беріліп кетсіз, ары қарай өзімен де жүре береді. Сөзге, қалай айтсам, жол беріңіз, ары қарай өзі бола береді. Тамада болатын кісі екен, иә? Қалайсыздар? Жақсы, рахмет, өзіңіз. Жақсы. Түтім, жолдас кездесу қалай болады деп ойлайсыздар? Күшті болады сияқты, енді көреміз. СУ-да болған соң күшті болу керек енді. Біз энологтардан сұхбат аламыз. Сәлеметсіздер. Энологсыз ғой, иә? Иә. В целом, бүгінгі жолдастық кездесуге қандай настроймен келдіңіз? Өте күшті. Ұтам деп келдіңіздер ма? А ойын болады ма? Иә. Сіздерге сұрақ. Алдында дебат шоуда Абу биледіңіз ба? Жоқ. Кім биледі? Жұбылар, жас буындар биледі. Келгендер бар ма? Абу билегендер. Иә, бар. Кеттік. Рахмет. Энологтар келді. Қалайсыздар? Жақсы, бәрі күшті. Біз іздеп жатыр едік, иә. Алдында дебат шоуда бізде Абу билеген ханымдар іздеп жатыр едік. Кімдер? Абу билеген ханымдар. Абу би? Дебат шоуда. Вау, ұстап алды. Вау, қалайсыз? Маған сіздің биіңіз өтті. Мен главныйда емеспін, но тоже биледім. Қалай болды опытыңыз? В целом. Күшті, нормально. Билеп бере алмайсыз, иә? Ол үшін ену керек, шаш тістеп, не киіп, спортивка киіп. Сіздерде жоқ па ондай? Вау, күрескен қыздар бар екен. Қалай екен күресу? Күшті, кішкене ауыртты, бірақ күшті. Кім жеңді? Айден әпкенің тобы жеңді, төбелесте. Нағыз жеңді. Арай ханым, жолдас кездесуге дайындық қалай болып жатыр? Өте күшті, тема болып жатыр. Бұл кісіде дым стресс жоқ, бұл кісі чил. Мына жақта кім, Айзере ханымдар, Ақниет ханымдар стресс болып жүрсе, бұл кісі просто әдемі болып жүре береді. Бізде көмектесуге домбыра клубы келді. В целом сізден сұхбат алуға болатын шығар, иә? Келгендеріңізге рахмет. В целом қандай кеш күтіп жатсыздар сіздер? Негізі енді дебат клуб қой. Дебат клуб ұйымдастырып жатқан соң енді жақсы кеш күтіп жатырық. Негізі біз де ашып береміз сіздерге. Сіздерден де жақсы ашу, жақсы осындай кеш күтеміз. Қандай күй татасыздар? Біз бүгін Адай, Сарыарқа және де Көроғлы тартамыз. Вау, тема. Удачи. Қалайсыздар? Жақсы, өзіңіз? Жақындасаңызшы, давайте. Қалайсыз? Күшті, бәрі күшті. Вау, мен де жақсымын, сұрағандарыңызға рахмет. В целом, қалай болып жатыр бүгін? Алғаш рет сіздер қалай жұмыстасыздар ғой? Күшті. Нормально? Сізде ше? Күшті, бәрі жақсы, нормально. Қалайсыз? Күшті. Күшті, жаман негізі. Мен деген әкеліңіз. НЛО-ны светить алу керек болғам ғой. НЛО-лықтар басқа клубтардан гораздо ерте келіп алған да. Олар келген кезде мен әлі үйдемін да. Короче, в панике, блин, жауапкершіліктерін, блин, подвела деп олар. Қалай ойлайсыз, бүгін кеш қалай болады? Күшті болады деп ойлаймын. Сіз қандай жұмыс атқарып жатсыз? Қазір адамдарды қарсы алған кезде заттарын тексеремін, су, тамақ алып кірмес үшін. И плюс бір, короче, орындықтар тасимын сахнаға бір. Сонымен болған сияқты, хор айтамыз, басқа түк жоқ. Вау, тема. Вау, мен сіз қандай тренд түсіріп жатсыздар? Что за тренд түсіріп жатсыздар? Тренд емес. Красоткалардың видеосы дегенді. Вау, мен қайдам? Сіз қосайық десе қосылмай қойдыңыз ғой өзіңіз. Сәлем, достар. Красотка болып, красотка болып қалай жүрсіз? Ойбай, күшті, достар. Қалай отыр? Че там бүгін сіз не қандай жұмыс атқарасыз бұйырса? Депші. Ешқандай. Тестовқа қатысатын шығармыз. Соған қатысқым келіп келдім, честно. И өзім буындастарым көру үшін. Вау, осындай болу керек қой. Неде келетін адамдар? Жеңу үшін емес. Жеңу үшін келетіндер бар, иә? Әрине, мен сияқты. Өзімді Богатый смех. Жеңу ол просто бонус деп па? Айзерешка ханым, біздің бас ұйымдастырушылардың бірі, Дания ханым екеуі. Қайдасыздар? Қалай болып жатыр ұйымдастырушылық? Нормально, шүкіршілік. Қалай болайын деп жатыр? Сіз де бас ұйымдастырушысыз ғой, медиаға жауап беретін бас не. Так что... Иә, Диана. Олар деп ондай. Нормально, надеюсь, өте күшті өтеді. Біз қатты уайымдап жатырмыз. Таңертеңнен бері жүгіріп жүрміз, Дания екеуміз. Да, вот түсімізде. Нормально болады сияқты. Жеңген командаға Дания ханым татылатады, иә? Иә, деп ондай. Ей, Айзере ханым бізде екінші орын алған командаға тоже татылатады. Фуршеттен көреді. Аслан мырзадан сұхбат алайық. Pick me. Рұқсат сұрасаңызшы, бола ма деп. Бола ма? Иә, болады. Қалай, жалпы қалай өтеді деп ойлайсыз бүгінгі жолдастық кездесу? Менің парта тасыған деңгейіме байланысты өте жақсы өтеді деген ойдамын. Партаны лестницадан көтеріп қиналып тасыған жоқ, лифтпен тасыды. Норм. Норм өтеді деп. Біріншіден, менің ойымша жиналыс өте қатты керемет өтеді деп ойлаймын. Өйткені дебат, өкінішке орай, барлығымыздың көзқарасымызда тек қана ұрысу, ойын ойнау болып қалып та. Но ол ой емес та. Дебат деген бір жағынан достық қарым-қатынас, тек клубтың ішінде емес, тек клубтың ішінде емес. Жалпы дебат әлемі барлығы бір-біріне дос болу керек деп есептеймін. Сол себепті дос болу мақсатында жиналыс күшті болады деп ойлаймын. Қалайсыздар? Шүкір, шүкір. Сіз жалғыз келдіңіз ба? Негізі, иә, но келеді әлі. Сириус. Жалғыз сұрап жатсыз ба? Жалғыз сұрап жатсыз ба? Жоқ, нормально. Сириустан СДУ-ға келген бірінші адам болып тұрсыз ғой, иә? Сириустан, иә. Тема. Қамқор қап қалай болды? Ой, өте керемет болды. Нәтижені көрген шығарсыздар. Подвохты қойдық енді. Нәтиже, сіз кім болдыңыз ол жерде? Мен аға буын 3-ші курс, төрешілікте жүрдім, иә. Лена ханым, бүгін сіз не істейсіз? Мен бүгін кеше біз бүгінгі квиздің караоке квиздегі сұрақтарды құрастырдық бірге. Вау, керемет көріністен. Вау. Келгендеріңізге. Қазір сағат 17:30-да бастаймыз. Сіздер кіргізіп бастаймыз. Сол кезде пока что осы жерде отыра тұрсаңыздар болады. Тортты кімге алдыңыздар? Клубқа, сіздерге. Махамға тек қана. Взятка деп. Жо-жо-жо. Вау, жастар толықталды, иә? Все, қалайсыздар қайттан? Тағы торт алып келіпті, достар. Торт алудан жарыс болып жатыр ма? Так, кімнен сұхбат алмадым, давайте. Қалайсыз? Сәлеметсіздер ме? Жақсымыз, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Жалпы қандай нәтиже көріп жатсыздар? Нәтиже күтесіздер? Бүгінгі күннен ба? Жолдастық кездесуден. Ойлаймын, андай бір одан самайын бір-бірімізді жақынырақ тануға, жақынырақ достасуға. Ну, қазірдің өзінде бір-бірімізді танымайтындар өте көп қой. Жас буындар үшін де бір күшті нәтиже болады деп ойлаймын. Сіздер буындарыңыз қандай? Қандай буындансыздар? Жас буын. Аға буын. Жас буын. Орта буын. Жас буын? Сіздер жастасыз, иә? Вау, бір орта буын қайда? Біреусіз ба тек қана? Екі орта буын болу керек қой. Қазір турниріміз, университетімізде турнир болып жатыр, өзіміздің клубтың атынан емес. Вау, қандай турнир? IQ аламаны деген, бүгін соның соңғы күні. Соған байланысты біздің орта буындарымыз бен көптеген аға буындарымыз келе алмады. Орындарын жас буындарына бердік. А сіз деуші қатыспадыңыз ба? Ва, тем. Удачи. Беғаділ мырза, сіз әдейі камера іздеп жүрсіз, иә? Иә, әдейі камера іздеп жүрмін. Сіздер былай өтемін, былай өтемін, вообще қарамайсыздар. Негізі алдым ғой, помните, сол кезде маған өзінше болып отырмын деген ол. Иә, ол кезде өзімше болдым, қазір өзімше емеспін. Тәубеге тез келеді екен, иә, достар? Тәубеге тез келеді екенсіз. Табиғи қалай? Тәубеге. Тәубеге тез келеді екенмін дейсіз бе? Ну, қалай айтсам болады? Ол кезде тәубеге бірақ сіз келтірмедіңіз точно. Ок болды ғой, ну. Не айтайын, ок деген. Сумкаңызға обзор жасайық, давайте. Сумкам обзор, объемы 3-3. Сол, бұның ішінде де менікі емес, мен айтамын. Махаббат ханымдікі. Кеттік, достар. Менде қазір петличка. Бәріміз бірге Изоға обзор жасаймыз. Бұл Изо Лайф. Біз келген құтты жыл 2023 жылы бастап ашылған, сол жылдан бастап бізге қызмет етеді. Мынау бізде лавр жапырақтары. Лавр жапырақтары олар суда өмір сүре алады. Және де лептесіктер арқылы жоғары бағытталған өсімдіктер. Енді в целом мынау біздің өте бір күшті жақ Blue Hall деп аталады. Бұл Blue Hall'да не бар? Бұл Blue Hall'да бізде күшті азаматтар мен азаматшалар бар екен. Олар дебатерлар. Сіздерге айтарым, ну, типа олар қазір дайындалып жатыр, бірақ қазір по-любому шай тастаймыз. Так что оған мән бермей ақ қояйық. Мынау Наташа ханым, о, Наташа ханым. Наташа ханымнан интервью алдыңыздар ма? Наташа ханым интервью алайық. Қалыңыз қалай, Наташа ханым? Өте жақсы. Сізде қалай? Өте күшті, керемет. Бүгінгі күнге тортты сіз атып жатсыз ба? Жоқ. А, сіз емес пе, не? Бара берсеңіз болады. Ешкім. Сіз торт атқан күні біз сізден интервью аламыз. Смело атам. Болды. Осыны түсіріп қалдыңыз ғой, ә? Смело атам деп. Именно Айнель ханыммен мен болу керекпін сол столда. Все, болды. Торт жейміз. Малиха ханым, сізден интервью алайық. Келіңіз. Жақсы. Кешегі ойындағы 4-ші рангқа сіздің реакцияңыз қалай болды? Өте жақсы. Мен негізі 4-ші рангпен келіскем, потому что тақырыпты өзім түсінген жоқпын. И примерно ойнап берген деңгейіме қарап 4-ші ранг алуға болады дедім. Мен ол нәрсемен толықтай келісемін. Иә, жоқ, сіздің келісу келіспеуіңіз маңызды Жоқ, емес. нормальный болды реакция. Реакция маңызды болды. Иә. Типа бәрі сызған. Ханым, біздің ақ халатты абзал жан. Сіз аманатқа қатысасыз ба? Аманат? Иә. Атамекен. Бәсе, иә, қатысамын. Атамекенге кіммен қатысайын деп жатырсыз? Аға, бүгін Алина ханыммен. Алина ханыммен. Алина ханымға бәріміз сәлем жолдайық. Алина ханым. Енді Анель ханым, Жаза пассивный сіз ведущий. аманатқа қатысасыз ба? Аманатқа уже қатысып қойдым. Сіз аманатқа қай жаққа дейін бардыңыз? Кімді ұтып кеттің, кімді ұтып кеттің деген Так, сұрақтан бастайыншы. 1-8. Ондай. Қарар деп айтып. Негізі ол жақта төреші. Мен айтамын, аманатты мені ұтқан мойындаймын. Иә. Мен де мойындаймын. Мен ұшып кеткен 1-8-де осы кісіден. Бірақ 4-ші ойында ол кісілер 4-ші ранг алған, мен 3-ші ранг алған. Сіз де шайдыңыз ғой, мойындаңызшы. Мен айырдым ол ойынды, по идее. О, Қайнар мырза келді. Қайнар мырза, ассалам. Сіз бүгінгі должностыңыз қандай? Қаншир. Қайнар қаншир. Достар, біз жолдас кейсізде, бізде еще хор болады. Мына хордың адамдары, қалайсыздар? Так, хордың бізде главный вокалисті. Мында. Сәния ханым главный вокалист. Арылып ауыр мұңнан. Вот екінші вокалист бізде. Сәния ханым, вокал айту қалай болып жатыр? Қиын болып жатқан жоқ па? Аяна ханым менің главный хейтерім, и я ее не люблю. Қазақша сөйлеймін ба? Аяна ханым менің ең басты жауым. Жауым, ата жауым. Да, болмай қалды негізі. Давайте. Әдема ханым келді. Қалайсыз? Жақсы, жақсы өзім. Неге кешігіп келдіңіз? Менде сабақ болды, assignment жаздым. СДО қинап жатыр, достар. Сізге ренжіп жатқан адамдар бар екен. Ақмарал ханым, не үшін ренжіп жатсыз? Ужасно ренжіп жатырмын. Мені жаннан қанша рет өтіп кетіп, Жаннұр ханым маған қарамай өтіп жүрді. Сол нәрсені көңіліме алдым деп ше. Жақсы. Вау, Абай мырза бар екен ғой, аргументтің главный координаторының бірі. Қалайсыз? Жақсы, өздеріңіз қалайсыз? Сіз менен сұрап жатқан жағдайымда 10-шы адамсыз. Қуаныштымын. Что там, бүгін не істейсіз? Сол бүгін бақылаушы боламын, бүгін бақылаушы боламын, өте қатал боламын. Так что телефон пайдаланбаңыздар. Сол, короче. UIBDC-дің бізде мемберлары келді. Қалай UIBDC танысыздар ма? А, Сириус? Дорогой дневник, мне не описать ту боль и унижение, которое я сегодня испытал. Мынау ханым Сириус. Ханым? Ханым. Сізге айтып отырмын, ханым, мынау Сириус деген. Мен UIB. Мынау UIB. UIB. UIB-ден сонда неше адам келді? Пока что 2. Келеді. UIB-ден бізде 10-11 адам келеді. Сириустан? Сириустан 10 шақты адамдай келді. Вау, кетті ғой, Сириусқа алып келіппіз онда. Сириус қайда отыр? Сәлем, достар, бүгін бізде Сириустың хатын ұстап алдық. Қалайсыз? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Сириустың хаты болған қалай екен? Өте күшті. Содан қандай нәтиже күтіп жатсыздар бүгін? Бір қызықты атмосфераны күтеміз барынша. И жаңа таныстықтар. Тема. Қалайсыздар, ханымдар? Сіз айскрим алған ханымсыз, иә? Иә. Қатты алғам. Қалайсыздар, бүгін қандай нәтиже күтіп жатсыздар? Бүгінгі күннен бір керемет нәтиже күтіп тұрмын негізі, себебі осындай бізде бірінші опыт деп санаймын, әрбір жас буын үшін. Сол себептен жақсы кешті өткіземіз деп ойлаймын. Айскрим алған қалай екен? Өте ерекше болды, вообще күткен жоқпыз аламыз деп. О, алтын сапаның хаты келді, Бағдәулет ағай келді бізге бүгін. Қалайсыз? Жақсы, шүкір, өзіңіз қалайсыздар? Неге кешігіп келдіңіздер? Жоқ, мен уақытында келдім. Қасыңыздағы? Қасымдағылар бұйырса енді келеді қазір. Кешігіп келдіңіздер ғой онда? Ну, мен кешігіп келдім. Ладно, қалдым. Жақсы. Бүгін күннен қандай нәтиже күтіп жатсыздар? Әдеттегідей қызықты әрі әсерлі бір кешті күтіп отырмын. Сол жалпы. Бақтияр мырза, Бақтияр мырза. Неге андай носки киіп алғансыз? Ақ носки кимейсіз ба? Ой, клубтар қайда, қашан келеді? Автобусға байланысты. Достар, Айғаным ханым келе жатыр. Қалайсыз, Айғаным ханым? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, шүкір. Бүгінгі жолдастық кездесуден не күтесіз? Қызықты ойындар, күшті атмосфера және де аяқталмас байланыс. О, Әсра ханым, қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір. Бүгінгі жолдастық кездесуден не күтесіз? Мен жолдастық кездесуден біздің клубтарымыздың арамыздағы достығымыз одан сайын нығаяды деген үміттемін. Атмосфера қалай болады деп ойлайсыз? Біз атмосфераны передать ете аламыз деп ойлайсыз ба? Иә, атмосфера күшті болады деп ойлаймын. Басталмай жатып өте күшті болады. Прям домбырамен бәрі дайындалады. Достар, тамақ алып келе жатыр. Бұл тамақ бізге ма? Жоқ. Бүгін осындай тамақтар болады, фуршет болады. Бізде круассан бар, біздің кантиннің бетке ұстар круассандары, және біздің кантиннің бетке ұстар самсасы, не еді, пирожки немен, сосискамен. Мына жақта тағы самса, самсаның слоеный түрі бар, еще мынадай түрі бар, запеченный. Сосын пончо бар, так, су, стакандар, міне соктар болады. В общем, бүгін қонақтар аш қайтпайды. Қандай ойын ойнадыңыздар? Қуанышты. Кім жеңіп жатыр? Енді бастадық. Енді бастадық па? Қараймыз ба? Давайте қарайық. Жеңілген адам, достар, жеңілген адам бүгін бізге өлең айтып береді. Вот, бізде өлең айтатын адам табылды. Қандай өлең айтасыз? Давайте, я шынымен де. Давайте 3, 2, 1. Көктемім, жазым менің күзім, қысым. Армандаған жыл мезгілін қалай күтсем, ол да менің көптен күткен аққу құсым. Қалап ем махаббатым қалам қасым, қолдан ұштым қанатты қарлығашым. Аймалағы жыл мезгілін қалай күтсем, ол да менің көптен күткен аққу құсым. Давайте алтын емес, Сириусым болсын. Сириусым менің, кете бардың амалым жоқ қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Сириусым. Вау, тема, вау. Сириус, жарқ етпейміз, жарқыраймыз. Қалай ойлайсыз, Айнель ханым, энологтар бізге өлең айтып бере ме екен? Или билеп бере ме екен? Өлең айтпайсыздар ма? Кез келген. Қайда еді, қайда еді? А, билеуге болмайды. Давайте өлең айтып беріңіздер. Өлең де айта алмаймын мен. Ондай өнерім жоқ. Давайте, давайте, давайте. Вау. Дебат әдемі ойнап береді екен, вау. Өлең айтасың ба? Давайте поддержка береміз. Білесіздер ма? I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Көрмейсіздер ма? Бәрі өлең айтып жатыр. Жанып тұршы күнімдей бол әрдайым. Дауысты шығарсаңызшы. Жастығымның лала гүлі арнайы. Жанымда жүрші. Дима Павровский. Гитара бар ма? Сіз айтпайсыз ба? Гитара бар ма? Гитара бар ма? Өкінішті. Қалай бірдей ИЗО-да гитара жоқ? Бар ғой, бірақ сіздерге бермейміз. Бар. Мезева не жүріп жатыр? Өлең айтпай жатыр. Боулингте. Екеуіңіз айтып берсеңіздер, сіздер жақсы дуэт болатын сияқтысыздар. Давайте. Сіз енді опытыңыз бар. Емес, балқия. Не үшін Сания ханым классика қайда? Асқат мырза, классика қайда? Классика мен білмедім. Тағы кім бар классика келмеген? Беғаділ мырза, классика қайда? Үйде. Классика қайда? Бірдей жауап. Асыл айтсаңшы, мен өзім классикамын ғой десең. Мен өзім классикамын ғой. Сәлем, сәлем достар, бүгін бізде президент ЛДС, қалайсыздар? Президенттен келдіңіздер, иә? Вау, неге азсыздар? Midterm рейтинг болып жатыр, сол үшін көбісі рейтингтен келе алмай қалды деп саналады. Айт деп. Жалпы қандай нәтиже күтіп жатсыздар? Өте-өте жақсы бір қарым-қатынас қалыптастыруға үміттеніп отырмын. Үміттеніп отырсыз ба? Үміт орындалады деп ойлайсыз ба? Ау? Үміт орындалады деп ойлайсыз ба? Уже орындалды ғой. Вау! Қай клуб? Технократ. Вау, технократтан келді достар. Қалайсыздар? Жақсы, шүкір өзі. Неге кешігіп келдіңіздер? Оқу. Қандай? Оқудан кешігіп келіп жатырмық шамалы. Дәші. Қандай нәтиже күтіп жатсыздар? Ау? Нәтиже қандай күтіп жатсыздар? Дебат ойнамаймыз, главное, басқа бүткіл ойынды ойнайтын сияқтымыз, интеллектуально. Бәрі жақсы ма? В целом. Неге азсыздар? Бір адам кешігіп келеді, десе бір адам да жұмысына шашып қалды. Координатор президентімізді. Из-за этого алтыншы адам келе алмайтын болып қалды. ЭЗО қалайсыздар? Қалайсыздар? Күшті тема, тема. Неге азсыздар? Жоқ, норм, норм. Норм ба? Сіздер не, Қазақстанда НЛО-стар ма не? Типа сондай болып жатырық деп андай. Мырза қайда, мырза? Қандай, мырза, жоқ, бізде матриархат. Сұрақ 4. Жеңесіздер ма? Қалай болды, қалай болды бірінші раунд? Жеңем деп ойлайсыздар ма? Жеңдік қой уже. Ва, жеңдік қой уже деймін. Вау, қалай болды? Аттаз ең үздік спикер ма? Иә. Ва, тема. Қалай болды? Жынды сұрақтар болды, не болса да. Прям ойға келмеген сұрақтар. Басында ойлағам, обычный сұрақтар болатын бар деп. Әншейін бәрі білетіндей. Бірақ енді анау таза дебат болған соң енді кішкене көп дебатқа баратын адамдар оңай, но бармайтын адамдар бар, жас буындар да бар, оларға енді өте қиын болды. А так бәрі жақсы. Жеңемін деп ойлайсыздар ма? Жеңемін деп ойлаймыз. Қалай болды, қалай болды? Өте керемет болды. Мен көмектескім келген, өте қатты көмектескім келген болмады. Көмектескім келген сіздерге. Жақсы, рахмет. Көмектеспей ақ қою керек екен, дұрыс екен. Қалай болды? Неге кринж? Сол өте көп сұрақ. Біз СД десетін лозунгын білмедік. Мә, кринж, кринж. Қалай болды сізге? Жақсы, сұрақтарға жауап бере алдық бәріне. Нормально ма? Ұтамын деп ойлайсыздар ма? Иә, самое главное, түр бермеу керек болды. Алдағы уақытта басқа раундтарда ұтамыз деген ойдамыз. Тема. Қайнар мырза, қалай екен бақылаушы болған? Сәл күшті деп айтайыншы, қорқып тұрмын, бірақ ұнап жатқан жоқ. Білмеймін, біртүрлі өзімді жаман сезініп тұрмын. Неге? Мені көрмегенде солай. Ол да бар, ол да бар. Достар, Арке ханым бар ғой. Арке ханым бәрін білесіз, қараңыздаршы. Сұрақ жазады Арке ханым. Мама, Арке ханым, жеңіс үшін күш болған. Өте қиын жұмыс, қобалжып, уайымдап жатып. Иә, адамдарға әдептілік таныту өте қиын. Менің достарым бар кезде барынша әдепті болуға тырысамын. Сізге пара ұсынды ма? Иә, ұсынды. Қанша көлемде? Бір максише алып берейін дедім. Келіспедім ғой. Самсасымен болса, бәлкім келсек. Істемеден. Қалайсыз Алтын Сапа, жалғыз болсаңыз? Өте керемет. Жалғыз болған қалай екен Алтын Сападан? Өте күшті. Өзімді еркін сезіндемін. Ва, сіз ше? Сөйлесіп жалғызсыз ба? Жоқ, екеуміз. Қайсысы? Ва. Кім қай клубтан? Үшеу. Жаным, қалай екен? Пока күшті, енді көреміз. Қинап жатса беттіңіз, иә? Жетіп келемін. Топтың атын қалай қойдыңыздар? Арпа ішінде бір бидай. Не үшін? Сіз арпасыз ба? Сіз арпасыз ба? Че там, артық телефон алып келдіңіздер ма? Жоқ, ойламадым. Күшті болып жатыр ма? Қандай ат қойып жатсыздар? Ой, қандай ат қойып жатсыздар? Кім деп қоясыздар? Ойлан. Құпия. Құпия деп қойып жатыр екен. Топтың атын қалай қойып жатсыздар? Танысып жатсыздар ма? Кім қай клубта ана жерде? СДУ клуб па деп? СДУ, Сириус екеу, Алтын Сапа, да? Алтын Сападан біреу болған қалай екен? Күшті. Сізде ше? Нормально болады. Осындай буфет болып жатыр. Давайте жүрміз, ана жерде тамаша болсаңыздар. Тамаша болып жүрсіз. Мында ше? Буфет қалай болады? Мынау біздің СДУ-дің бетке ұстар круассаны. Ас болсын. Әне андай. Бізге бөліп беріп жатыр. Самсаны бөліп беріп жатыр. Жүріңіз, алып береміз. Түсіресіздер ғой, да? Келесі келгенде бұл кісілерге чай атамыз. Сіз, сіз, сіз. СДУ каптан мұнда. СДУ кап. Сіздерде бүгінгі ойын туралы отзыв бола ма? Қалай болды ойын? Керемет ойын. Бұл экспонат СДУ дебат клубының мырзасы. Қана пленкалар да алынбаған. Бүгінгі өте керемет. Бүгінгі кеш қалай өтті? Өте өте күшті өтіп жатыр. Саясат кезінде өте қуантарлық. Өте керемет, рахмет. Сәл надан едім. Сириус көрсетіп. Хамса қалай екен? Қалай? Бүгінгі кеш қалай екен? Бүгінгі кеш ұнап жатыр ма жалпы? Иә, ұнап жатыр күшті. Әсіресе қай раундта, қай сұрақтар сіздерге қызық болды? Төртінші раунд. Потому что музыкаға қатты жақын болмасам, тыңдайтын. Қалғандарына кішкене жан-жақтылығым жетіспейді деп. Сіздер не дейсіздер? Музыкада мен вообще дым болған жоқ. Үндемей отырдым. Вообще тыңдаймыз. Үшінші раундтан бізге аздап тілеп қалдық. Барлық тіл түсіген осы. Сіз первашсыз ба? Мен иә, перваш. Жолдас кездесу. Біз ойлағаннан жоғары болып жатыр. Біз дебат ойнаймыз ба деп келген. Оказывается, өте керемет ойындар көрсетілген. Енді нәтижесі саясаткерлер жеңіске жетеді деген ойдамыз. Слушай. Крестный отец. Сіз қай классыз? Рахмет. Бүгінгі жалпы кеш ұнап жатыр ма? Қай раундтағы қай сұрақтар сізге қызық болды? Қарап отырмыз. Есіміңіз және қай клубтың координаторы сізге? Есімім Бегалиев Ерсұлтан, UAB, DC, Қазақстан сайыс. Болашақта, короче, андай істейсің ба, кубок аласың ба? Болашақта қандай турнирлердің кубогын аламын деп ойлайсың? Мен болашақта бірінші очередь қалайтыным Елдің кубогы, Тейлон кубогы және Астана кубогы. Сонымен дебат карьерамды аяқтаймын. Ойбай. Андай трюк. Мен Ерсұлтан, мен кубоксыз деймін, бүйтіп жабамын да, короче. Кубок и ашамын да, тоже кубок жоқ болса. Неге шаруам жоқ дейсіз ба? Неге шаруам болу керек деп қарайтын. Жоқ, просто жұмыс болды, үлгермедік араласуға. Болмай қалды ма? Просто көріп кетейін дегенмін, қалай болып жатыр екен, атмосфера қалай екен. Өте күшті болып жатыр, бір аристократичный вечердағыдай болып жатыр, бәрі отыр. Не деуші еді? Тест ап дей ма? Тест ап. Негізі кадрда мен едім десең. Тест ап деген ба, сондай бір нәрсе, сондай бір нәрсе жасайтындай болып жатыр. Өте ұнап жатыр негізі. Білмеймін, мен саған ұрамын, саған ары кетіп қалады. Аман сен жақсымыз. Ой, тема, ұнап жатыр, кайф. Күшті, күшті. Атмосфера қалай болып жатыр? Атмосфера ма? Атмосфера 65 болды. Атмосфера четко, особенно музыкалар. Күшті, күшті, күшті. Ойында раундтарда қай раунд ең қиын болды? Үшінші раунд. Адат, математика. Жоқ, бірінші раунд қиын болды. Вот именно клубтардың дебат тарихына келген кезде өзім дебат қатысам әрине, бірақ қатты іште кірмеген кезде енді қиын болды. Өзіміз аға буындарға басқалар сенуге тура келді. Бірінші орын аламын деп ойлайсыздар? Бірінші. Бір. Бір алмасаңыз не істейсіз? Ештеңе. Алдәулет мырза кінәлі болады. Жаңа мен балетке қатыстым деп айттым ғой. Өтірік ол. Сенбеңіздер, қатыспағанмын. Ойын қалай болды? Сіздер сөйлесейікші. Давайте. Бәрі керемет өтіп жатыр, бәрі ұнады. Нешінші орын аламын деп ойлайсыздар? Үшінші. Үш? Хотя бы. Ойын қалай болды? Атмосфера қалай болып жатыр? Ойын өте керемет. Камера ғой, тамаша. Жоқ, жоқ. Жалпы жолдас кездесу, жалпы командалық жарыс болса да, білмеймін, негізгі мақсат ол командалар арасында, клубтар арасында бір ынтымақты, бірлікті, бір таныстықты арттыру. Жалпы бұл ойынды жеңіп келсек те, ынтымақпен, бірлікпен, таныстықпен, меніңше бұл ойынды біз құр кетпейміз. Мен қуаныштымын ортаға осындай таныстыққа.